Абай атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық опера және балет театрында белгілі италиялық композитор Джоакино Россинидің жетекшілігімен Золушка операсының көрсетілімі өтті. Басты кейіпкерлер Күлше қыз, Ханзада Рамира мен оның тапқыр көмекшісі Дандинидің партияларын театрдың жетекші артистері Артур Габдиев, Оксана Давыденко және Андрей Трегубенко орындады. Над этой оперой я работала долго, поэтому вот я говорю, что... Бұл операға мен ұзақ дайындалдым. Барлығы мен осы Ария мен Чайковский атындағы байқауға қатысудан басталды. Оған мен ұстаздарыммен тыңғылықты дайындалған едім. Бұл опера эмоциялық және техникалық тұрғыда өте күрделі. Дауыс Россинидің жазған талаптарына мінсіз сай келуі керек. Операның сюжеттік желісіне образға енудің өзі де оңай шаруа емес. Бұл әрбір артистің қолынан келе бермейтін тапсырма. Сондықтан оның орны мен үшін қашанда ерек болады. Алматылық театрдың репертуарына бұл опера 2 жыл бұрын енген болатын. Сол уақыттан бері әр қойылым толық аншлақпен өтіп келеді. Туындының сюжеті әзілдермен өріліп, желісі қызықты оқиғалармен толықтырылып, жаңа кейіпкерлер қосылып, біршама өзгерістер енгізілген. Осылайша классикалық шығарма әзіл-сықақ жанрына өтті. Туындының авторы Россини хикая барысында кейіпкерлерді ыңғайсыз жағдайларға салып, адам бойында бар кемістік қасиеттерді келемеждейді. Белгілі әнші, композитор Құрмаш Махан елордалық ойын-сауық орталықтарының бірінде астаналық тұрғындар мен қала қонақтарына арнап өзінің шағын концертін ұсынды. Кеш өнер иесінің 27 қаңтарда Қазақстан орталық концерт залында өтетін «Анаға арнау» атты шығармашылық кешінің промо шарасы ретінде ұйымдастырылды. Ол концертте қазақ әндері, қазақ халық әндері, қазақ композиторларының әндері және романстар айтылады. Толығымен 100% лайв дейді ғой қазір. Сүйемелдеуінің өзі 100% лайв форматта өтеді. Петропавлда мәңгілік ансамблінің жарқын нөмірлерге толы бірегей концерті өтті. Би ұжымымен облыстың үздік артистері бірлесіп, 30-ға тарта музыкалық және би композицияларын ұсынды. Программе 12 концертных номеров. Бағдарламамызға 12 концерттік нөмір енді. Оларды қатарынан орындау физикалық, техникалық және эмоционалды тұрғыда өте қиын әрине. Бірақ артистеріміз бұның барлығына дайын болды. Бастысы, көрермен дән риза. Менің де көңілімнен шығып жатыр. Мен осы бағдарламаның режиссерімін және ұйқысыз өткен көптеген түндерден кейінгі нәтиже маған қатты ұнады. Ансамбль қазақ, орыс, армян, молдаван, белорус, шешен және басқа да ұлттардың көркем би нөмірлерін ұсынды. Ұжым алдағы уақытта ел көлемінде тойланып жатқан Абайдың 175 жылдығына арнап, қызықты идеяларын жүзеге асырмақшы екендерін айтады. У нас есть мысли. Біз қазіргі заманда өзекті мәселелерді көрсететін композициялар легін жасасақ па деп отырмыз. Олар Абайдың өлеңдеріне жазылған шығармаларға негізделген шағын спектакльде болуы мүмкін. Идеялар өте көп, бірақ олардың қайсысын жүзеге асыратынымызды дәл қазір нақты айта алмаймын. Мәңгілік ансамблі еліміздің үздік би ұжымдарының бірі болып саналады. Өнерпаздар өз шеберлігімен жерлестерін ғана емес, шетелдік көрермендердің де таңдайын қақтырған. Дәл қазіргі таңда бишілер Парижде өтетін байқаудың бағдарламасына 7 дайындық жұмыстарын жүргізу үстінде. Бағдарлама соңында жақын күндері өтетін шаралардың афишасын ұсынамыз. 24 қаңтар күні Тахауи Ахтанов атындағы Ақтөбе облыстық драма театрының труппасы «Мөлдір махаббат» спектаклін ұсынады. 24 қаңтар күні Ақмола облыстық орыс драма театрында «Вальс дождя» қойылымы өтеді. 24 және 25 қаңтар күндері Ілияс Омаров атындағы Қостанай облыстық қазақ драма театрында «Судағы із» спектаклі ұсынылады. We'll be right back.